жерлестеріміздің 76% қазақ тілінде еркін сөйлейді және күн өткен сайын олардың қатары артып жатыр. Бірер сағат бұрын ғана болған брифингте жауапты мамандар осындай мәлімдеме жасады. Бірақ бұл мемлекеттік тілге қатысының барлығы керемет дегенді білдірмейді. Көкейкесті мәселе жетерлік. Алдағы 15 минутта біз соларды көтермекпіз. Бұған қоса көрермендерден жиналған сұрақтар бар. Осыған орай студиямызға тілдерді дамыту республикалық үйлестіру әдістемелік орталығы директорының кеңесшісі Оразгүл Асанқызына арнайы шақырып отырмыз. Оразгүл Асанқызы, студиямызға қош келдіңіз. Мына бүгінгі брифингтен кейін қазір әлеуметтік желілерде ең көп талқыланып жатқаны мынау жарнамаға қатысты мәселе. Енді жаңа сапасыздығын айтады, сауатсыздығын айтады. Бұл мәселені бұрында да айтылып келді. Неге енді сізден сұрағым келгені, неге осы жарнамаға келгенде бәрі осынша күрделі жағдай? Енді аслан, жарнама деген ол тек қана көшеде ілініп тұрған хабарлама емес. Ол адамның жадында, ойында сақталатын нәрсе. Бір жазуды күніне бірнеше дүркін көрсем, ол сенің есіңде солай сақталады да, сол сөздерді солай қолдануға әдетке айланып кетеді. Сондықтан жарнаманы қазақшалау, жарнаманың жалпы негізі қазақша болуы бұл өте маңызды нәрсе. Әрине бұл көптен айтылып келе жатыр. Енді айтудан іске көшетін уақыт жетті. Биыл біз барлығымыз тәуелсіздіктің 25 жылдығын тойлап отырмыз. Енді ауызды құрш сөппен сүртуге болмайды. Бұл жөнінде істелініп отырған жұмыстар көп. Соның бірін таңертең біздің орталықтың басшысы айтты. Біз жақында ғана 5-ші 42-де Ахмет Байтұрсыновтың туған күнінде үлкен бір істеген жұмысымызды жария еттік. Ол мынау тіл әлемі деген портал аштық. Сол порталдың ішінде ғалымнан кеңес деген айдар бар. Яғни біздің кәсіпкерлер, егер өзі жарнамалайтын өндірген өнімі болса, өзінің жарнамалайтын басқа іс-әрекеті қимылы халыққа көрсететін қызметі болса, мен осы нәрсені жарнамалағым келеді. Осының қазақшасы қалай болады деп сол сұрағын қойса, біздің тіл әлемі порталына, біздің ғалымдар соны ойластырып, соның негізгі қазақ тіліндегі мазмұнын жасап береді. Осы мазмұнды жасауда ешқандай ақы алмайды екен, тегін негізде. Иә, тегін. Соған байланысты да көпшіліктің көкейінде сұрақ бар. Ол қалайша тегін? Бұны бастаған жалпы мынау Алматыда киелі жетісу деген ұйым құрып, өзі Мәскеуде бітірген Земфира деген қаным бар. Земфира. Бұл осы Земфира жақында ғана Астанаға келіп те өзінің жұмысын жария етті. Бірнеше жыл болды жарнама алқа деген топ құрған ғалымдардан. Сол ғалымдар кез келген келіп өзі өтініш жасаған кәсіпкерге жаңа 20 ғалым 20 түрлі өзінің нұсқасын ұсынады. Соның ішінен ең көп дауыс алғанын кәсіпкерге ұсынады. Бұл әрбір ғалымның, біз енді біздің жарнаманы, Қазақстанның жарнамасын шетелден біреу келіп жөндеп бермейді. Біздің ғалымдар, жалпы тіл жанашырлары, шарт емес оның жаңа тіл маманы болуы, өзінің тілін бағалайтын, өзінің тілін сүйетін, осылай болса, осылай іліп тұрса деген азаматтар, сол келіп түскен жарнаманы маған да жіберіңіз, менің де айтарым бар дейтін болса, сол біздің тіл әлемі порталының сұрақ жауап деген айдары бар, соған жіберсе, біз кез келген адамға жібереміз. Шарт емес, мысалы, ендігі жылы 100 жыл толайын деп отыр. Жалпы біздің алғашқы мемлекеттігімізді тіктеген алаш арыстары, олардың барлығы тілші болған жоқ. Біреуі орман инженері, біреуі дәрігер, біреуі басқа маман болғанмен, олардың барлығы мемлекеттің ең негізгі тұрағы бұл тіл екенін біліп, біреуі әліппені жазды, біреуі мінекей осындай нәрседе біз жарнамаға өте көңіл бөлуіміз керек. Сондықтан бүгін сіздің телеарнаны пайдалана отырып, мен тіл жанашырларын, біздің ғалымдарды, барлығын біздің тіл әлемі порталына кірсе, осыған кәсіпкерлердің барлығына мен айтарым, өздерінің жарнамаларының мағынасын жіберсе, мен осы шығарған өндірген есігімді, я болмаса орамалымды, я болмаса кәмпитімді, болмаса сүтімді, айранымды жарнамалағым келеді. Қалай қазақ тілінде сіздер қандай ұсыныс бересіз десе, біз оны бүкіл тіл жанашырларына осы мен аударманы жақсы аударма емес, жалпы жарнаманы жақсы. Енді бейнелі қазақтың сөзі ең бай.
мысалы бабалар сөзінің 100 томдығын шығардық. Кез келген нысанға, тауға, көлге, суға айдар қойып ат таққанда қазаққа жететін ешкім жоқ. Сондай бейнелі тілімізді қолданысқа енгізу үшін барлығымыз атсалысуымыз керек. Сонда біз кәсіпкерлерменен сол тілдің мән-мағынасын түсінетін азаматтардың арасындағы бір көпір болмақшымыз. Иә, сіз де осы бүгінгі брифингте айттыңыз, мынау аударма мен жаңа қазақ тілі өркендемейді. Өркендемейді, күлкілі болады. Әсіресе қазіргі нарық заманда мынау таза қазақша ойлап жазбаса, жаңа тұтынушы мен кәсіпкердің арасында жалғыз өте. Ол аударма өте, сосын қазіргі аудармалар тікелей мағынасын аударады. Ол тіпті келіспей тұрады. Сондықтан біз осыдан құтыламыз. Сонда менің түсінгенім, бұл о баста бір адамның бастамасы болды, қазір енді орталық қолға алып, қазір республикалық деңгейде осылай ғана дұрыс болатындығына көзіміз жетті. Ал енді бұрын барлық облыстарда тіл басқармалары болатын. Кез келген тіл басқармасында ономастика бөлімінің жарнамамен айланысатын өздерінің бөлімдері болатын. Қазір өкінішке орай осы ең бірінші қысқарту тіл басқармаларына келеді. Бір облыстарда тіл басқармасы ана басқармаға, мына басқармаға қосылып кеткен адамдардың саны өте төмен. Сондықтан біздің орталық сол жарнаманы дәл осылай халықтың өзінің қолдануыменен бүкіл республикаға, өйткені ол интернет портал болғаннан кейін өзінің электронды негізде қабылдаймыз, электронды негізде жібереміз. Сондықтан бұл ешқандай да ақылны қажет етпейді. Ал енді біз оны бір жаңағы ақы төлеп ғалымдарды ынталандыру үшін бізде әртүрлі жарыстар өтеді. Мысалы, кешегі осы фестивальдің ішінде бас жүлде 180 мыңға шейін барған жүлделер болды. Сонда 90-на бір рет, я болмаса жарты жылда бір рет сол аударманы жақсы аударып берген ғалымдарға мүмкін сондай бас жүлде, бірінші орын, ең көп атсалыстарғанға орын береріміз. Енді ешнәрсе тегін болмайды ғой, бірақ ол біздің орталықтың есебінен болуы керек деп ойлаймын. Иә, түсінікті. Мемлекеттік тілді насихаттау бағытында тағы қандай шаралар атқарып жатсыздар? Мемлекеттік тілді насихаттау бағытында енді қазір ешкімге де жасырын емес, мысалы үйінде қазақша тәрбиеленген бала, қазақша балабақшасы барған балалардың бәрі, әсіресе қаланың балалары орыс тілінде еркін сөйлейді. Неге дейсіз? Ол ана ұялы телефонда. Қазір кез келген ұялы телефонында орыс тіліндегі керемет балаларды қызықтыратын әдемі мультфильмдер бар. Соны көріп, сонымен-ақ тілді дамытудың өте төте жолымен шығарылған мультфильмдер. Бізде бұл кемшін қалып отыр. Қазір енді біз осы жаңа тіл әлемі порталының ішінде Күнекей қыз және оның достары, Жандос және оның достары бірнеше қолда бар мультфильмдерді салдық. Келешегі біз балабақша жасындағы балалардың қазақ тілін, ана тілін дамытамыз дейтін болатын болсақ, жалпы білім ғылым министрлігі болып, мәдениет және спорт министрлігі болып осындай мультфильмдерді және оны кәдімгі ұлттық нақыштағы балалар қызығатындай көретіндей жаңағы көптеген мультфильмді осы тіл әлемі арқылы ұялы телефонға салатындай жасайтын болсақ, кез келген ұлттың баласының балабақша жасында қазақ тілін үйренуіне өте төте жол болады. Жалпы біз қазір үш тілділік деп отырмыз ғой, сонда біз бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Біздің ата заңымыздың, конституцияның 7-ші бабы тіл туралы заңда біздің мемлекетімізде мемлекеттік тіл қазақ тілі. Олай болатын болса, елбасы 2006 жылы айтқан болатын, қазақстандықтар үш тіл білу керек. Қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілі. Бірақ қазақ тілі үш тілдің біреу емес. Қазақ тілі бұл біріншісі, негізгісі, маңыздысы. Өйткені қазақ тілі мемлекеттік тіл деген болу керек. Сондықтан кез келген атана, кез келген отбасы, оның тұрған мемлекеті, оның өмір сүріп отырған мемлекеті Қазақстан, оның тілі қазақ тілі. Сондықтан әр отбасы өзінің отбасының тілі қазақ тілі жасау керек. Баласын еш нәрседен қаймықпай қазақ тілді балабақшаға, қазақ тілді мектепке беру керек. Біз осы фестиваль аясында 18-20 жыл болды, жыл сайын үш тіл білетін балалардың жарысын өткіземіз. Сол үш тіл білетін балалардың жарысында негізінен келетіндердің барлығы қазақ тілінде оқыған балалар. Өйткені қазақ тілінде оқыған балалар ол қазақ тілін біледі, қаладағы балалардың бәрі орыс тілін 100% біледі, әке-шешесі репетитор жалдап ағылшын тілін оқыған балалар ағылшын тілін біледі. Ал енді өзге тілді мектепте оқыған баланың
көбісі дені қазақ тіліне еркін сөйлей алмайды. Yeah. Сондан үш тіл білудің ең төте жолы отбасында да, бала бақшада, бастауыш класта бала міндетті түрде қазақ тілінде білім алады. Жаңа өзіңіз айтқандай, отбасы болсын, жаңа бала бақша, мектеп болсын, негізгі ықпал қазір мынау жаһандану дәуірі, мынау ғаламтордан, жаңа қолмен жүрген смартфондардан. Енді айтып отырмын ғой, сол жаһанданудан, ғаламтордан қалмау үшін yeah. біздің Шайсұлтан Шаяхметов атындағы орталық тіл әлемі деген портал ашты. Сол порталдың ішінде өзі осы 25 жылдың ішінде өндіріп бүкіл қазақстандыққа, жалпы дүниежүзінде қазақтарға жеткізе алмай жүрген азаматтар болса, сол дүниесін біздің орталыққа берсе, біз оны сол yeah. порталға саламыз. Оны кез келген, мысалы Рабиға Сыздықованың 8 томдығынан бастап, оның ішінде бабалар сөз, осы 25 жылда өндірілген өнімнің барлығын электрондық нұсқасын сол порталға енгізуге болады. Сол порталдан кез келген жерден өзінің ұялы телефоны арқылы алып пайдалануға. Иә, осы мобильдік нұсқаға қатысты көпшіліктің көкейінде сұрақ бар. Енді бүгін көптеген осы мемлекеттік тілді насихаттау бағытында сайттардың, порталдардың тұсауы кесілген туралы айтылды. Енді мобильдік нұсқасы бола ма деп жатыр. Міндетті түрде болады. Түсінікті. Енді тілдерді дамыту мен қолданудың 2010-2020 жылға арналған енді арнайы бағдарламасы бар ғой. Енді сол қаншалықты өз жемісін беріп жатыр дейді кейбір көрермендеріміз. Сіздің пікіріңіз қандай? Енді барлық нәрсе өлшемменен. Мысалы, қазір бұрын 9000 тіл болған. Қазір тірі 6500 тіл бар. Яғни 6500 ұлт бар. 6500-ның 4500-ында 1000-ға дейін адам сөйлейді. 30 адам, 40 адам, 100 адам, 350 1000-ға дейін. 1000 адамнан артық сөйлейтін 2000-ақ тіл бар қазір. Осы 2000 тілдің ішінде біз тәуелсіздік алған 1991 жылы қазақ тілі 171-ші орында тұрған. Тілдің де өзінің көрсеткіші бар. Өзінің рейтингілері бар әлемде. Қызық бар. Екен ол. Ол тілдегі балабақша, ол тілдегі мектеп, ол тілдегі жоғарғы оқу орны, ол тілдегі кітап, ол тілдегі мультфильм, ол тілдегі фильм. Міне осының барлығын біз Құдайға шүкір тәуба деуіміз керек. Мысалы, бабалар сөзінің 100 томдығы шықты, қаншама фильмдер шықты, мектептердің саны. Енді биыл мектеп оқушыларының, Құдайға шүкір, санымыз жетті, 83% қазақ баласы болса, соның 83% қазақ тілінде орта мектепті бітірді. Бұл біздің санымыз жетті. Енді біздің сол бітірген балалардың сапасын, яғни қазақша сөйлеу дәрежесін әкелуіміз керек. Бұл жөнінде біз барлығымыз бірігіп жұмыс істейміз. Біздің рейтингіміз, түсінбедім, жылға көтеріліп жатыр ма сонда? 40-ші орындамыз. Жалпы байлығы жөнінде қазақ тілі сол 2000 тілдің ішінде 3-ші орын алады. Әлемдегі ең бай тіл араб тілі. Екінші бай тіл ағылшын тілі, үшінші бай тіл қазақ тілі. Біз бар тілімізді, бай тілімізді, бейнелі тілімізді қолданысқа енгізуіміз керек. Мысалы, енді былтыр Қазақ хандығының 550 жылдығын тойладық. Сол 550 жылда хан болған хандарымыздың барлығы ұлы даланы қазақ тілінде басқарған. Кешегі кеңес өкіметінің қылышынан қан тамып тұрған кезде 72 аудан болған. Таза қазақтар қоныстанған. Сол ауданның іс қағазының барлығы, ол ауданның соты қазақша жүрген, банк несиесін қазақша берген, барлық іс қимыл қазақша жүрген. Олай болатын болса, қазақ тілі ешнәрседен кем қалған тіл емес. Ал сол кезде Мәскеуде съез өтсе, конференция өтсе, пленум өтсе, таңертең сол қазақ тілді аудандардың газеттері түнімен аударып қазақшасын басатын. Сонда жетпей қалған бір сөз жоқ. Саясаттың қай саласында болса да, мысалы енді ғылым тілінде кейбір сөздер бар шығар, енді оны терминком кезетті аштық, соған салып, аударатын аударып, аудармайтын сол қалпында қабылдап, қолданысқа енгізу керек. Жалпы қазақ тілі мына жерде жетпей жатыр, бұл деген әңгіме болмау керек. Барымызды қолдануымыз керек, жетпейтінін алуымыз керек те, терминкомда бір сөзге бағынуымыз керек. Түсінікті, енді сіздің орталық осы мемлекеттік тілді бағытуға, мемлекеттік тілді насихаттауға қандай бір енді болашақта қандай үлестер қосады деп сұрағым келеді. Енді бұл атқарылған шаруамен тоқтап қалмайтын шығарсыздар. Жоқ, біз бүгін айттық қой, мысалы
сайт аштық, бір портал аштық. Соның жаңағы тұсаукесеріне келгенде Сауытбек Әбдірахманұлы бағана Ербол Ерденбекұлы оны анаға айтып кетті. Мысалы, бізде мынау орфография бар, орфоэфия бар, жазылуы бар, айтылуы бар. Осыған келгенде қазір кәдімгі тіке сөйлейтін, қыны да, ғыны да ешқандай келесі емле. Осыған байланысты жаңа сайт ашу. Біз осы қалың көпшілік өзіне қажет нәрсені бізге мынау қажет дейтін болса, сол бағытта жұмысымызды тағы. Оразгүл Асанғазықызы, енді өкінішке орай бізге берген уақытымыз шектеулі, 15 минутымыз әдегенде өте шығыпты. Енді бірталай тағы да сұрақтарым бар еді, келесіге қалдыруға тура келеді. Сондықтан осылай студиямызға келіп, өз пікіріңізді білдіргеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Сіздерге рахмет. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта тілдерді дамыту республикалық үйлестіру әдістемелік орталығы директорының кеңесшісі Оразгүл Асанғазы болды.